Хабарымызды жалғастырамыз. Сәтбаев қаласында бұзақылық жасағаны үшін 15 адам ұсталды. Қазір оларға қатысты тергеу басталды. Олар 5 жасар қызды зорлады делінген күдіктіні өз бетінше жазаламақ болған. Тастаяқпен қаруланып полиция ғимаратына кіруге әрекеттенген топ бейнебақылау камераларымен қызметтік автокөліктерді зақымдады. Кінәсі дәлелденсе заңға сай жазаланады. Ал келтірілген шығын есептеліп жатыр. Еске салайық, бір апта бұрын қалада бір топ адам бұзақылық жасады. Ішкі істер органдары шаһарда қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша қажетті шараларды дер кезінде қабылдады. Мемлекет басшысы оқиғаға байланысты арнайы мәжіліс өткізіп, арандатушыларды жауапқа тартуды тапсырған еді.